很高兴啊，在西安接待总统先生。特别今天是你70岁生日啊，再次祝你生日快乐。谢谢。在这个特殊的日子里啊，你来华进行国事访问，彰显了我们两国关系的高水平，也再次印证了你同中国的 不解之缘，中华关系已经开启新的黄金30年。双方要大力弘扬传统友好，坚定相互支持，深化互利合作，共谋发展振兴，推动构建世代友好、高度互信、休戚与共的中华命运共同体。жоғары мәртебелі төраға мырза, сізбен көне Сиян қаласында кездесіп отырғаныма өте қуаныштымын. Сіз жүзеге асырып жатқан парасатты саясат және өзіңіз басшылық етіп отырған коммунистік партия халқыңызды биік белестерге бастайды. Мен сіздің өзара қарым-қатынасты дамытуға қосқан өлшеусіз үлесіңізді жоғары бағалаймын. Сондай-ақ, екі елдің ынтымақтастығын жаңа белеске көтеру үшін өзіңізбен бірге бар күш-жігерімді жұмылдыруға дайын екенімді тағы да атап өткім келеді. Рахмет.